Достық үйінде қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің ұйымдастыруымен этномәдени бірлестік өкілдеріне ресурстық мәдени әдістемелік тұрғыда көмек беретін әдістемелік орталықтың ашылу рәсімі өтті. Шараның мақсаты этномәдени бірлестіктерге инновациялық бағытта әдістемелік көмек беру. Әлеуметтік тапсырыстар мен нормативтік актілер әдістемелер нұсқаулар материалдарды шығармашылық тұрғыда ұғыну, ұжымдық ортаны ғылыми зерттеу жұмыстарына тарту және Қазақстан халық ассамблея тапсырмаларын жаңа әдістер мен технологиялар арқылы іске асыру болып табылады. Жиынға этномәдени бірлестік өкілдері, ғылыми сараптамалық топ мүшелері, атқарушы орган мен қоғамдық бірлестік өкілдері қатысты. Мамандардың айтуынша, осындай іс-шара Қазақстан халық ассамблеясы қызметінде этномәдени бірлестік өкілдерінің этносаралық қатынастарды реттеуде ассамблея институтын нығайту жолында этномәдени бірлестіктерді қоғамдық аккредиттеуге маңызды әрі жауапты орын алары сөзсіз дейді. Этномәдени бірлестік өкілдеріне осындай шығармашылық бағытта. Оларды ғылыми зерттеу жұмыстарына тарту, сондай ақ жаңаша әдіс тәсілдер арқылы осы жобаларды іске асыруға бағыттау. Бұл негізгі орталықтың ашылудағы мақсаты. Алдағы уақытта осы достық үйінде шоғырланған бізде бірнеше бірлестік бар, бірлестік орталықтары бар, этномәдени бірлестіктер. Сол этномәдени бірлестіктерге жан-жақты мына шығармашылық тұрғыда қазіргі заман талабына сай әдістемелік көмек ұсынады.